Аузу биллахи минашшайтанир раджим. Бисмиллахир-рахманир рахим. Аса қамқор, ерекше мейірімді жаратушы Жаббар Хақ Алланың атымен бастаймыз. Біздің каналымызға келіп түскен кейбір сұрақтарға жауап. Бірінші сұрақ: намаз оқымаған адам Құран кәрімді дәрет алып оқып жүрсе болады ма дейді. Ең бірінші мынау Құран деген нәрсеге тоқтала кетейік. Құран дегеніміз ол Аллах Тағаланың сөзі, Алланың кәләмі болып есептелінеді. Оны қандайда кез келген жағдайда оқи берудің ешқандай айыбы жоқ. Керісінше, Құранда үлкен сауап бар. Құран ол біздің өміріміз. Аллах Тағала Құран-ы Кәрімді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға 23 жылда толықтай түсірген болатын. Бұндағы мақсат адамдарды туралыққа бастайтын ең тура, ең дұрыс кітап болып табылады. Сіз намаз оқымасаңыз да, бірақ та Құранды оқуыңызда әбден болады. Алайда сол сіз оқитын Құранда намаздың парыздылығы жайлы кеңінен жазылған болатын. Сондықтан да Құран оқып, өзіңіздің намазыңызда оқысаңыз, нұр үстіне нұр болады. Естіп білгенімізге амал істеуге нәсіп етсін. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.